Кайырлы күн, құрметті курсқа қатысушылар. Бүгін біз самғау жобасы туралы сіздерге айтатын боламыз. Менің есімім Сымбат, мен осы самғау жобасының тренері боламын. Самғау бағдарламасымен ақшеп семинарларын білім беру ұйымдары мен жастар ресурстық орталықтарына енгізу. Ең алдымен бағдарламаның артықшылықтарына тоқталып өтетін болсақ, бұл өмірлік дағдылар негізінде оқытудан өтеді. Білім беру ұйымдарының мамандары, яғни тәлімгерлер, әлеуметтік педагогтар, психологтар, қосымша білім беру ұстаздары, сондай-ақ жастар ресурстық орталықтарында жұмыс жасайтын мамандар тренер ретінде бағдарлама бойынша оқытудан өтіп даярланатын болады. Келесі жоғары сапалы оқу мен оқу материалдарының болуы, қатысушылар үшін қолайлы білім беру ортасын құру, бағдарламада тәлімгерлік қарастырылған, және сонымен қатар қатысушылардың мінез құлқы мен дағдыларының өзгеруін бақылау жасалатын болады. Бағдарламаның мақсатына тоқталатын болсақ, бұл әлеуметтік инновациялар мен кәсіпкерлікке қажетті дағдыларды дамыта отырып, болашақ мүмкіндіктерді нығайту, жұмыс орындарын ашу арқылы әлеуметтік бағыттылық, болашаққа деген жауапкершілік дағдыларын арттыру және білім мен еңбекке деген қызығушылықты ояту. Оқыту модульдары 7 модульден тұрады, яғни бұл дағдылар бойынша. Бірінші дағды бұл командадағы ынтымақтастық. Келесі сыни ойлау, креативті ойлау, шешім қабылдау, мақсат қою, уақытты басқару, қажеттіліктерді анықтау және командаларды құру. Бағдарламаның құрылымына тоқталып өтетін болсақ, егер білім беру ұйымдарында болатын болса, ата-аналармен жұмыс жасау арқылы, мектеп басшылығымен жұмыс жасау арқылы, оқушылардың өзімен тікелей жұмыс жасау арқылы бағдарламаны түсіндіре отырып, осы бағдарламаға қатысуға оқушыларды тартады. Ал егер жастар ресурстық орталықтар болатын болса, онда әлеуметтік желілер арқылы, сонымен қатар жастармен тікелей қарым-қатынас орнату арқылы, үкіметтік емес ұйымдар арқылы, жұмыспен қамту орталықтар арқылы бағдарламаға жастарды тартуға болады. Келесі кезеңі бұл өмірлік дағдылар бойынша тренингтер, яғни жобаға қатысатын барлық қатысушылар өмірлік дағдылар арналған тренингтерден өтетін болады. Содан соң келесі кезең бұл әлеуметтік инновациялар бойынша семинар, яғни буткамптарға қатысатын болады. Келесі мектеп және жастар ресурстық орталықтар ішінде тәлімгерлікпен мүмкіндігінше жастар ресурстық орталықтарын және әкімдіктерден кіші гранттар алатын болады. Немесе тәлімгерлік бағдарламасына қатысушылардың іріктеу жөніндегі республикалық байқаудың нәтижесінде ұйымдастырушылардың тарапынан тәлімгерлік бағдарлама мен кіші гранттарды алатын болады. Әрбір кезеңге тоқталып өтетін болсақ, яғни бірінші кезең бұл бағдарламаға қатысушыларды тарту, ақпараттық кеңістікті дайындау, бұған 5 күн уақыт бөлінеді. Білім беру ұйымдары үшін, білім беру ұйымдарының ішінде әлеуметтік педагогтар, сынып жетекшілер, педагогтың ассистенттері, супервайзерлер, кураторлар, психологтар және тағы басқалар бағдарламаның презентациясымен таныстыратын болады. Жастар ресурстық орталықтарында медициналық әлеуметтік мекемелердің, үйде көмек беру бөлімшелерінің, халықты жұмыспен қамту орталықтарының әлеуметтік қызметкерлері, осал жастармен және жасөспірімдермен жұмыс істейтін үкіметтік емес ұйым қызметкерлері мен волонтерлар үшін бағдарламаны таныстыру. Екінші кезең бұл өмірлік дағдыларды дамыту. Бұл кезең логикалық ретпен реттелген 7 модульден тұратын өмір сүру дағдылары бойынша тренингті қамтиды. 7 модульден тұратын оқыту белгілі бір құзыреттер жиынтығын дамытуға бағытталған. Құзыреттілік топтары жас тұлғаның әлеуметтік жетілу логикасына сәйкес кезең-кезеңмен дамиды. Және үшінші кезең бұл әлеуметтік инновацияларды әзірлеу, яғни әлеуметтік инновацияларды дайындау жөніндегі 4 модульдік семинар бүгінгі күні бар проблемалардың нақты шешімдерін әзірлеуге бағытталған. Әлеуметтік инновацияларды дамыту семинарында жастар 4-5 адамнан тұратын командалармен қатысады. Әрбір жас адамның бағдарламаны іске асырудың барлық кезеңінде бір команда құрамында ғана қатысуға мүмкіндігі бар. Әр буткампқа 15-ке дейін команда қатысады, олармен ментор-тренерлер жұмыс жасайтын болады. Орта есеппен 3-4 командаға бір сертификатталған ментор-жаттықтырушы тағайындалады. Оқу лагерінің құрылымы 4 кезеңнен тұрады, яғни біріншісі түсіну және байқау, келесі жобалау, үшіншісі құру және тестлеу, және төртіншісі оны нақты ету. Бағдарламаны қашықтық форматында енгізетін болсаңыздар, келесі дүниені айтып өткім келеді. Бұл қатысушы топтар, яғни жастар 30-тан 80-ге дейін адамды қамтуы керек.
Олардың рөлдері мен міндеттері 4-5 адамнан тұратын командаларға бөлінген жастар шешім идеясын әзірлеу бойынша виртуалды сессияларға қатысады және оқиды. Команданың мөлшері 5 жастан аспауы тиіс. Модераторлар 1-2 адам болады. Бұнда Miro мен Zoom виртуалды сессияларын әкімшілік бақылаумен негізгі жетекші апшифт ретінде әрекет етеді. Модераторлар виртуалды сессиялар негізінде контент беруді басқарады. Келесі тренерлер бұл 1-2 адамды қамтиды. Виртуалды сессиялар кезінде модераторлар мен тәлімгерлерге қолдау көрсету үшін қосалқы хост ретінде әрекет етеді. Келесі тәлімгерлер бұл 3-10 адамды қамтиды. Бұлар апшифт командаларын виртуалды сабақтармен оқу процесі арқылы ынталандырады және оларды қолдайды. Және әр апшифт командасына кем дегенде бір тәлімгер тағайындалуы керек. Ең соңғысы бұл техникалық қолдау 1-2 адамнан тұрады. Виртуалды сессияларға дейін және оның барысында сандық құралдарды орнатуға және ақаулықтарды жоюға техникалық қолдау мен көмек көрсетеді. Бұл рөлді IT мамандары орындайтын болады. Және құрметті курсқа қатысушылар, ескере кететін бір жайт, мүмкіндігінше бұл жобаға әлеуметтік осал топтағы жастарды қамтуға тырысу керек. Егер білім беру ұйымдары болатын болса, онда әлеуметтік статусы бар оқушыларды, яғни аз қамтылған, немесе толық емес отбасы, немесе көп балалы отбасыдан балаларды қамтуға тырысу керек. Ал егер жастар ресурстық орталықтары болатын болса, НИИТ жастары, НИИТ санатына жататын жастарды және сонымен қатар әлеуметтік осал топтағы жастарды қосуға тырысуымыз қажет. Құрметті курсқа қатысушылар, назарларыңызға үлкен рахмет. Егер қосымша сұрақтарыңыз болатын болса, Самғау бағдарламасының ұйымдастырушыларына хабарласуларыңызға болады.